Әзілісқақ және сатира театры көрермен тарапынан жоғары сұранысқа ие қойылымның бірі Мұқағали Мақатаевтың «Есіңе мен алғайсың» атты поэтикалық драмасын ұсынды. Қойылымда ақынның өмірінен алынған үзік сырлар баяндалып, қоғамнан көрген қиянаты мен жан күйзелісі бейнеленген. Сатира театрында драмалық қойылымдар бірінші рет емес, бұған дейін де көрермен талғамына сай түрлі қойылымдар сахналанып келеді. Бүгінде кәсіби әртістердің қатысуымен аталған қойылымда автордың болмыс бітімін жан сарайын ашып көрсететін толғанысқа толы өлең жырлар бейнеленді. Туындыда Мұқағали Мақатаевтың рөлін сатира театрының актері Мырзабай Шабданов сомдады. Негізі белгілі тұлғаны сомдау кез келген актерға қиынырақ, өйткені оны халық біледі, қалай сөйлеген, қалай жүрген, қалай тыныс алған оны халық өйткені беске біледі. Маған енді ішінде қатты қиындық туа қойған жоқ. Театрға келген жастардың қарасы көп. Қойылымды бірден мен көрген көрермен поэтикалық кештен алған әсері ерекше екендігін айтады. Жалпы мен театрға бұрыннан қызығамын, өте жиі келіп тұрамын десем де болады. Сонымен қатар ақын Мұқағали Мақатаевтың шығармалары, поэзиялары бір адамға өте керемет ой салатын, мотивация беретін, жалпы сезімдердің барлығын жүрекке жеткізетін поэзиялар десем де болады. Сондықтан бұл поэзияға, бұл театрға келудің өзі, қойылымға келудің өзі біз үшін үлкен бір керемет сезім болды. Рухани байып қайттық әрине. Және де бұл қойылым бізге өте қатты ұнады. Елімізде алғашқылардың бірі болып құрылған сатира театрында бүгінде 80-нен астам кәсіби әртістер жұмыс жасайды. Алдағы уақытта театр ұжымы көрермендеріне арнап түрлі драмалық сатиралық қойылымдар дайындап жатыр екен. Алдағы уақытта көптеген қойылымдарымыз бар. Сүйек үшін Дулат Исабековтің драмасы бір тосын сыйымыз, соны көрерменге ұсынып жатырмыз. Мамандардың айтуынша, қойылым қоюдағы басты мақсат Мұқағали Мақатаевтың шығармашылығымен қатар өткен өмірімен таныстыру, сондай-ақ ақынның отты өлеңдерін жас ұрпақтың жадында мәңгі сақтау. Ұлжан Дадан, Рулан Рүстемов, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.